Жалғастырамыз. Қанат Бозымбаев Терек таудандағы тұрғын үйлер құрылысында қадағалады. Осы бағытта облыс орталығында қатқарылып жатқан жұмыстарға зер салды. Медігерлерге нақты міндеттер жүктет. Сутасқыннан зардап шеккен тұрғындардың күн суымай тұрып, жаңа қонысқа көшу үшін барлық жағдайды жасау қажеттігін қаперге салды. Көктемгі су тасқынан зардап шеккен аймақтардың бірі Батыс Қазақстан облысы. Өңір тұрғындарын тек баспанамен қамтуға 70 миллиард теңге қаражат керек. Қазір қаржы мәселесі толық шешілген. Оралда барлығы 374 үйдің құрылысы жүріп жатыр. Қазіргі таңда су тасқынан зардап шеккен тұрғындар үшін үйдің құрылысы қызған. Орал қаласы бойынша жалпы өздеріңіз көріп тұрғандай, құрылыс жұмыстарының 30% аяқталған. Бір пәтердің құны шамамен 25 миллиард теңгені құраса, жалпы облыс бойынша бөлінген қаражат 9,4 миллиард теңгені құрайды. Облыстың құрылыс басқармасының берген мәліметіне сүйенер болсақ, тұрғын жайлар шамамен тамыз айының аяғында пайдалануға беріледі. Аудандар бойынша біздерде 401 үй құрылысы жүргізілді де, жалпы бүгін таңда құрылыс монтаж жұмыстарын 45-50% жетті. Жоспар бойынша біздер 30 тамызға шейін құрылыс монтаж жұмыстарын бәрін аяқтаймыз. Бүгін таңда материал, кісілер бәрі жеткілікті. Өңірге сапармен келген үкімет басшысының орынбасары Қанат Бозымбаев аудандарды аралап құрылыс қарқынымен танысты. Осы аймақтағы Теректі, Қаратөбе, Сырым, Бөрлі аудандарында 401, ал Орал қаласында 374 тұрғын үйдің құрылысы жүріп жатыр. Облыс орталығының саяжай иелеріне 2000-дай пәтер сатып алу көзделсе, 700-ден астам отбасына пәтер кілті табысталған. Техникалық обследование, содан кейін бағалау жұмыстары баяу жүргізілді, бірақ та қазірдің өзінде 3000-ға жуық осы дачалардың арасында единственный жилье деймін ғой, жалғыз баспана деген анықталды. Оның ішінен 400-ден астам үйлерді қалада соғу керек. Бүгін оларды қарап отырмыз. Үш площадкаға бөлініп жатыр. Сонымен қатар Қанат Бозымбаевтың айтуынша, Қаратөбе ауданы Қоржын ауылындағы тұрғын үй құрылысы баяу жүруде. Осы орайда облыс әкімі мен сала басшыларына жұмысты тездетуге тапсырма берді. Қажет жағдайда құрылыс мердігер компаниясын ауыстыру керек екенін де айтты. Өйткені көршілес облыстардағы мердігер мекемелер жұмысқа дайын көрінеді. Тағы бір айта кетерлік жағдай, КПО БВ компаниясы тұрғын үйлердің құрылысын аяқтау үшін 30 миллиард теңге қаражат бөлген. Айнұр Төлеуғалиқызы, Болат Жағыпар, Александр Грабрев, ТДК, Ақыркек телеарнасы.